Сұлтаным, жап жақсы тиді екенсіз ғой. Күшті кетіп жатыр ма? Иә, әп әдемі. Нормально ма? Сіздің Кеше ғана не, қанша деді осыны дегенге? 20 000. Сонда 20 000 теңгем қалтамда қалады, иә? Иә, қолыңызға негізі бәрі келеді ғой, просто ерінесіз. Жалқаулық қой, иә? Жалқаулық, иә, басқаша атауға келмейді енді. Өткен жолғы кранды жөндемеген кезде бұл да істелмей қалуы мүмкін еді. Әй, молодец, ырзамын ғой саған. Ақшаны да экономдайсың, мені де жұмсап үлгересің. Бағаласаң бақытыма. Сағынсаң, қасыңдамын.